талант жас талғамайды дейді біздің қазақ. Бүгінгі талантты кейіпкеріміздің жасы 8-де. Ол ана мен бала бағдарламасына Тараздан келіп отыр. Акробат Сырым Жұмаш және әкесі Серік Ахметов. Хош келдіңіздер, құрметті қонақтар, төрлетіңіздер. Я, мына қошемет сіздердің құрметтеріңізге. Сұхбатымызды бастамас бұрын құрметті көрермен экранға назар аударып, Сырымның өнерін тамашалап алайық. Ай, молодец, даже спокойно. Мінекей, шағын ғана болса да, кәдімгідей баланың осы біраз уақыт дайындалып жүрген сияқты бір әсер қалдырып тұр. Олай болса, Сырымның өзінен сұрайық. Ал, акробаттық өнер, мен қай жасынан бастап айналса бастадым? Мен осы акробатиканы 4 жасынан бастадым. Ал? Бірақ осы икарикалық ойынды бастағаныма 4 ай болды. 4 ағай болды, е? Сені кім алып барды? Кім біреу жетектеп ықпал болды ма, әлде өзіңнің қалауың болды ма? Негізі мені әкем күреске апарайын деген. Сосын ояқта жаттықтырушылар айтты, бірінші денесін шынықтырасын деп, сосын мені акробатикаға берді. Жарайды. Алғашқы ұстазың кім, тренерің кім? Талғат Әлжекен. Неге күлдің? Жақсы кісі ма? Иә, жақсы. Көңілді кісі ма? Көңілді. Сабақ өту барысында сені бірінші күлдіріп ала ма? Қандай бір қызықты сабақтарыңды еске алып көрейікші? Неден басталады әдетте сенің жаттығуың? Жаттығуым бірінші денемді созып аламыз, қыздырынып аламыз, сосын икарикалық ойынды бастаймыз. Бастайсыңдар. Сіздер өздеріңіз жалпы бұл акробаттық өнерден алысыздар ма, әлде осы саладансыздар ма? Жақындырақ танысақ. Мен өзім спортқа қатысым жоқ деп айтса да болады. Міне қызық, иә. Бірақ Сырымның нағашысы, Жамбыл облысының аға жаттықтырушысы дзюдодан. Сол кісінің себепкер сол кісі болған негізі. Сол баланы осы саған берді. Нағашы жұртынан дарыған дейсіз ғой бұл өнер. Баланы жақсы нағашысынан дейді ғой. Жарайды. Сонымен қазір Сырым Тараз циркінде өнер көрсетеді, дұрыс па? Иә. Қай уақыттан бастадыңыздар? Үлкен сахнаға, үлкен ортада өнер көрсетуді. Үлкен сахнам бұны енден шығып жүрген. Бұл негіз 4 жасынан сол жаттықтырылып, жұртта... Енді балаңыздың болашағын цирк өнермен байланыстырасыздар ғой. Енді құдай қалса, Алла көрсетеді енді бұйырған көреміз. Өзі егер қатысам деп, ары қарай ұмтылса, әрине. Талаптанса, иә? Қолдайсыздар. Сырым, қорықпайсың ғой? Қорықпаймын. Өзіңе ұнайды ғой? Иә. Болашақта осы өнердің дамытасың ба, әлде тағы да бір басқа мақсаттарың бар ма алға қойған? Мен ойымша осы акробатиканы жалғастырамын. Жаңа жаттықтырушым дедің де бір жымиып алдың. Сол бір ерекше жақсы көресің ау осы жаттықтырушы ағайыңды, солай ма? Иә. Иә, Талғат мырза, қош келдіңіз. Осындай талантты шәкірт тәрбиелеп ізбасарыңыз бар екен. Ал Сырымның ерекшелігіне де? Мына бағдарламаның өзі айтып отыр. Ана мен бала. Иә. Неге десеңіз, енді әр ата ана баланы кішкентайынан бейіміне қарап, қайда барын біліп отыру қажет. Дұрыс. Сол себептен енді бұл кісілер 4 жастан алып келді. Қабілеті сол кішкентайдан көзге түсіп, өзім осы икариканы қазір ғана бастап отырмыз. Бастағысы өте жақсы. Талабы өте күшті. Бұл таңғалар жағдай, бұл жігіттің өзі қорықпайды еш уақытта. Бірақ өзіне ұнайды, әрі түрік күннен күнге күрделініп бар, бұл әлі біткен жоқ. Бұл бастамасы, бұл бастамасы, әлі ары қарай үлкен түріктер істеу керек. Байқауларға қатыстыңыздар ма, түрлі додаларға? Жоқ, әлі қатысып үлгерген жоқ. Өйткен 4 айдың ішінде істегендер енді сахналарға шығып атырмыз қазір. Сіздерің бағдарламаға келіп отырмыз, үлкен рахмет, есі салып, алып шып, жүгіріп келдік ұшып. Әрине, бізде өте осындай жер-жердегі талантты балаларды көрсетуге асықпыз. Олай болса, көп сөзбай, өнерге кезек берейік.
Сен қорқпадың ба? Жоқ, қорқпадым. Сен үшін маман қорқып отыра ма? Иә, қорқады. Не дейді сонда? Осындай бір концерттің алдында, қойылымдардың алдында? Онша қара алмайды, қорқады. Қара отыруға дәті шыдамайтын шығар, иә? Иә. Бірақ сен айтасың ба, өзің жұбататын шығарсың анаңды, қорқпаңыз деп, иә? Мен істеймін деймін. Сенімді мінесің өзіңге? Иә. Yeah. Құлақ қаған кезің болды ма? Болды. Ауыра ма? Онша қатты ауырмайды. Мен Нұрбал ағам тосып алады. Тренировкада біз құлайтын кездеріміз болады. Сосын мен жылаймын анда-санда. Құдай жаным ау, жылаймын анда-санда дейді. Бірақ мен Талғат ағай, Нұрбал ағай екеуі мені көңілімді көтереді. Қалай көтереді көңіліңді? Сені көңіліңді не көтеруі мүмкін? Тәтті әпере ма? Иә, қайтарды алып береді. Алдай сауап деші тәтті мен. Сосын біз біраз тұрып қалғансын, айтады істейсін деді. Сосын біз ары-қарай істеп кетеміз. Мынандай жағдай болды ма? Бір рет қатты құладың, ауырып қалды, көңілің қайтып қалды. Сосын болды енді айналыспайым, дайындалмайым, керек емес маған деп бір қатты ашуланып қалған кезің болды ма? Ондай кезім болған жоқ. Мен үйтпеймін, ары-қарай істеймін. Жақсы, Нұрбол ағам мені қағып алады дейді. Ал қағып алатын ағасынан да сұхбаттасайық. Өзіңіз қанша уақыт болды осы салада жүргеніңізге? Осы салада істеп жүргеніме 10 жылдай болды. 10 жыл. Ну, сырым үшінші жаңа бала теуіп атқан. Үшінші бала. Сырымның басқа балалардан ерекшелігі неде? Ерекшелігі қорқпайды, шаршамайды. Жалпы, сіздің осы өнерде ең адамға қиын тиетіні не деп ойлайсыз? Қандай қасиет қажет осы өнердің шыңында жүру үшін, биігінде жүру үшін? Шыдамдылық. Шыдамдылық, қорқпау, иә?
Негізі ниеті болса, баланы үйретуге болады, е? Кез келген баланы үйретуге бола ма, әлде бір табиғи таланты болу керек па? Енді ол жаңа өзіне ынтасына байланысты балан. Жарайды. Ал Серік Мырза, балаңыздың бастаған былай қолға алған өнері былай оңай емес екен. Аналық жүрегіміз кәдімгідей дұрыс-дұрыс етіп, құдай-ай деп. Сіздерде қорқыныш жоқ па ата-ана тарапынан? Анасы енді әрине ол қорқып нетіп отырады ғой жаңағыдай. Кейде айқалап жүреді, даже неден телефоннан көрген өзіне шыңғырып қорқып нетіп эмоциясын шығарды. Иә. Біз енді папасы болғасын, бұл баламыз еркекше өссін деп, кішкене сондай шымыр болсын деп, осындай спортқа мына қыздай тәжірибелі ағаларына беріп, отқасын сеніндіміз. Жақсы, балаңыздан не күтесіз? Баламыздан жақсы тәрбиелі бала болса дейміз. Ал Сырымның өзінің арманы не екен? Менің арманым осы цирктің чемпиондары болғым келеді. Цирктің чемпионы болғым келеді, аумин. Ал қандай чемпиондарды білесің жалпы осы цирк әлемінде, біздің елде? Сен таңғалып, сен қарайтын, сен еліктейтін жандар бар ма, тұлғалар? Бұл Қазақстанда жоқ. Қазақстанда біз ғана бармыз. Мәссаған. Ал, ал, қай жақта? Басқа елдерде болады. Қарайсың ба ол елдердегі балалардың өнерін, цирк өнерін тамашылап? Иә, телефоннан қараймыз, содан үйренеміз. Жақсы айналайын, талабыңа нұр жаусын. Көрермендер тарапынан сұрақ бар ма? Мінекей өзіңмен заманда сенімен жасты балалар сенің өнерің тамашалап отыр. Маған өте қатты ұнады. Қорыққан жоқсың ба? Жоқ. Мен қорықтым, құлақ балам екен деп. Қиын емес па, қалай ойлайсыңдар осылай өнер көрсетіп? Маған да ұнады, мен сәттілік тілеймін. Сәттілік тілейді саған. Олай болса, иә, сіздердей тілекші ата-анасы тұрғанда, осындай ұлағатты ұстазы барда, осындай тәлімгерлері қасында болғанда, біздің жас таланттардың әрине жолы ашыла береді деген үлкен сенім артамыз. Жаңа өзді айтып отыр ғой, біздің Қазақстанда біз ғанамыз. Басқа ешкім жоқ, бізге теңгелер деп отыр. Сондықтан да лайым солай болсын, әрқашанда алда бол, жүлдегер бол, чемпион бол, біз сенімен мақтанатын болайық. Солай ма? Айналайын сол, бақытты бол. Олай болса, құрметті көрермен, Сырым Құлыншаққа сіздер де бақыт тілеп қойыңыздар. Елімізде осындай жас таланттар көп болса екен деген тілекпен сұхбатымызды аяқтаймыз. Үміттеріңіз ақтала берсін.